Саламатсыздарма. Ғылыми институтта ақпараттандыру мен компьютерлендіру пәні бойынша 5-ші тақырып. Бұл тақырыптың жалғасы. Бүгін бір қарастыратынымыз сұрағымыз білім берудің бірыңғай ақпараттық жүйесін ұйымдастыру және жұмыс істеу тәртібі, оның құрылымы мен міндеттері. Қазақстан Республикасындағы білім берудің бірыңғай ақпараттық жүйесін ұйымдастыру және оның жұмыс істеу ережесі білім туралы Қазақстан Республикасының 2007 жылғы 27 шілдедегі заңына сәйкес әзірленді және Қазақстан Республикасындағы білім берудің бірыңғай ақпараттық жүйесін ББАЖ ұйымдастыру және жұмыс істеу тәртібін, оның құрылымы мен міндеттерін анықтайды. Енді білім берудің бірыңғай ақпараттық жүйесі деп біз қысқартып айтамыз ББАЖ деп. Білім берудің бірыңғай ақпараттық жүйесінің мақсаты білім беру ұйымдарын, білім беруді басқару органдарын, Қазақстан Республикасының білім беру ұйымдары қызметі туралы толық сенімді және салыстырмалы ақпаратпен дер кезінде қамтамасыз ету болып табылады. Міндеттері біз жерде қарастырамыз, бірнеше міндеттерін қарастырамыз. Біріншісі міндетіміз білім беру мониторингінің және білім беруді басқару жүйесін ақпаратпен қамтамасыз ету. Екінші міндеті – Қазақстан Республикасы білім беру жүйесінің қатысушылары мен элементтерін бірдейлендіру. Үшіншісі – білім беру ұйымдарының қызметі, кадрлық құрамы мен білім алушылардың жетістіктері туралы мәліметтерді жинақтау және өңдеу процесін автоматтандыру. Келесі – төртіншісі – талдау және ақпараттық мәліметтердің мекен жайын ұйымдары. Бұл енді бірнеше тараудан тұрады. Әрбір білім алушы бойынша, әрбір білім беру қызметтері бойынша, әрбір білім беру ұйымы бойынша, және бесіншісі, Қазақстан Республикасы білім беру жүйесінің бірыңғай ақпараттық кеңістігін ұйымдастыру. Және бесіншісі, интернет ресурстары және мобильді байланыс арқылы оқушылардың жетістігі туралы қоғамдық хабардар ету. Келесі. ББАЖ-ның ұйымдастыру және оның жұмыс істеуінің тәртібі. Бұған кіретіні республикалық, областық, қалалық, аудандық деңгей және білім беру ұйымдарының деңгейі, білім беру ұйымдары мен басқару иерархиясы негізінде ұйымдастырылады және жұмыс істейді. Білім беру ақпараттық жұмыстарының ақпараттық ортада деректер ағыны ұйымдастыруды 5 бағыт бойынша жүзеге асырылады. Бұл 5 бағытты қарастырайық. Бірінші бағытымыз ақпараттық. Қазақстан Республикасы білім беру жүйесінің бірыңғай ақпараттық кеңістігін қамтамасыз ету. Екіншісі әкімшілік. Білім беруді басқарудың барлық деңгейінде басқару шешімдерін ақпараттық қамтамасыз ету. Үшіншісі – оперативтік. Желілік мониторинг және әкімшілік ету, деректерді резервтік сақтау және өңдеу жүйесін іске асыру, оперативті техникалық, персоналдық техникалық байланысын ұйымдастыру. Төртіншісі – технологиялық, ресурстық және кадрлық қамтамасыз ету. Ағымдағы талаптарға байланысты ішкі жүйелердің құрылымдау.
бірыңғай технологиялық кешені мен әдістемелерді қалыптастыру, инновациялық технологияларды қолдану, оңтайландыру және технологиялық консалтинг. Және бесіншісі – нәтижелілік. Білім беру ұйымдарына енгізілген ақпараттық жүйе арқылы оқушылардың үлгеру мен сабаққа қатысуының жедел мониторингі және оны бағалау. Білім беру ақпараттық жүйенің ұйымдастыру төмендегі бағыттар бойынша білім алушылар үшін бірыңғай ақпараттық кеңістіктің дамуын болжайды. Бұл екі тараудан тұрады. Педагогтар және білім алушылардың форумдары мен чаттары, және екіншісі білім беру ұйымдарының веб-порталдары. Білім берудің ақпараттандыру жүйесінің ұйымдастыру кезінде білім беру қызметкерлерін оқыту мынадай нысандарда жүзеге асырылады. Ол бес нысаны. Біріншісі, білім беру желісінің операторлары мен әкімшіліктерін сертификаттау. Білім беруді техникалық қызметкерлер үшін оқыту семинарлары. Білім берудің технологиялық педагогикалық қызметкерлері үшін оқыту семинарлары. Төртіншісі, барлық деңгейдегі білім беру ұйымдары мен білім беруді басқару органдарының басшыларына арналған оқыту семинарлары. Және бесінші нысан, жарияланатын әдістемелік әдебиеттерді қолдану арқылы білім беру ақпараттық жүйенің элементтері мен жұмыс істеуге өз бетінше оқыту. ББА-жында апаттар, табиғат катаклизмдері, техногендік апаттар болған жағдайда аналитикалық жұмыстармен қалпына келтіру мақсатында білім беру жүйесі қызметінің ұлттық білім беру базасын, деректер базасын, ашық қорларды және білім берудің ақпараттық жүйелерінің техникалық жағдайын жүргізу жүзеге асырылады. Келесі ББА-жының терминалдардың мен интерфейстері қазақ және орыс тілдерінде аударылған болу керек. Ұйымдастыру жүйелік талаптар және ақпараттық бағдарламалық құралдарына қойылатын талаптар негізінде жүзеге асырылады. Біріншісі, біріктірілу жүйе ақпараттық коммуникация технологиялар саласындағы стандарттар талаптарына сәйкес болу керек. Екіншісі, интероперабелдік жүйе басқа жүйелермен қарым-қатынас жасауға мүмкіндік беріп, керекті жағдайда ол жүйелердің ақпаратты ресурстарына бақталу керек. Масштабтау үшіншісі. Бір мезгілде жұмыс істейтін пайдаланушылардың саны және өңделген ақпарат көлемінің арттыру өлшемі бойынша жүйенің даму мүмкіндігін кепілдендіретін салынымдық үнем көзқараспен ауқымдалады. Төртіншісі, кеңейіп, пайдаланушылардың спецификалық қажеттіліктеріне сәйкес бастапқы қабылданған дамыту тұжырымдамасының және технологиялық базасының шегінен шықпай жүйенің функционалдық әлеуметінің үдеу мүмкіндігі. Бесіншісі, бейімделу. Қазақстан Республикасының заңнамалары мен білім беру ұйымдарына қойылатын талаптарды, ұсынылатын нормативті құжаттардың есепке ала отырып, нақты ұйымдардың ерекшеліктеріне арналған автоматты баптау мүмкіндігі. Және бесіншісі, ББА-жының ақпараттық бағдарламалық жүйесі дүние жүзіндегі озық технологиялардың
деңгейіне сәйкес келу. Қазіргі заман мектептерінде оқу үрдісін технологияландырудың көкейкестілігі білім беру субъектілерінің инфокоммуникациялық өзара қатынасы ретінде ақпараттық қоғамда білім берудің жаңа парадигмасына өтуге себеп болады. Бұл парадигманы жүзеге асыру мектептердің компьютерлендірумен, интернеттендірумен, бағдарламалық және контенттік жабдықталуға сәйкес оларды электрондық инфраструктурамен қамтамасыз етумен, ең бастысы кіріктірілген заманауи жетістіктердің негізгі педагогика және ақпараттық коммуникациялық технологиялар саласындағы кәсіптік қызметке мұғалімдерді даярлау жағдайына мүмкін болады. Осыған байланысты бүгінгі бүкіл әлемдік педагогикалық қалың көпшіліктің назары материалдық негізден қолданбалы бағдарламалық өнімдер құрайтын оқудың жаңа электрондық түріне көңіл бөліп отырғанын белгілі. Электрондық оқыту құралдары, интерактивті тақталар, мультимедиалық лингафондық кабинеттер, интерактивті пәндік кабинеттер, электрондық оқу залдары, үйдегі дербес компьютерлер болып табылады. Әрине, мектептерде электрондық оқытуды іске асырудың идеалды шарттары болған болар еді. Бір компьютер бір оқушы, немесе маңыздырақ бір пәнд кабинеті, бір компьютер мультимедиалық сынып. Бірақ олайлы жағдайы төмендеу жағдайларды да жақсы нәтижелерге қол жеткізуге болады. Электрондық оқыту ортасы түрлері қолданбалы бағдарламалық өнімдер болып табылады. Қазақстанда электрондық оқыту үшін жағдай жасалған. Мектепте білім беру мазмұнының 90% электрондық оқулық түрінде әзірленген. Электрондық оқулықтарды оқытудың кезекті техникалық құралы ретінде, немесе қосымша дидактикалық материал, оқу құралы, оқу әдістемелік кешен ретінде қарастыру тәсілдерін қолданады. Электрондық оқулық бір жағынан мұғалімдер мен оқушыларға, ата-аналарға да арналған бірыңғай ақпараттық білім беру ортаны, екінші жағынан білім беру үрдісінің субъектілерінің қашықтан интербелсенді өзара әрекет етуі ретінде электронды оқыту технологиясын қамтамасыз етеді. Сондықтан білім беру үрдісінің барлық субъектілерінің бірыңғай ақпараттық білім беру орта ретіндегі электронды оқуларға қатынасын қалыптастыруға болады. Осы мен аяғымызды аяқтай келе ұсынып отырған әдебиеттеріміз және бекіту сұрақтары. Бекіту сұрақтарында біз мен жерде 3 сұрақ шығарып отыр. Осы сұрақтарға сіздерге жауап беруіңізді қарастыру керек. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.